Сәлеметсіндер ме, қымбатты балалар? Күндей жарқырап, айдай арайлап, жұлдыздай жарқырап, судай таза көңілмен бүгінгі сабағымызды бастаймыз. Бүгінгі сабақта адам жақсы ісімен көрікті тақырыбында әңгімелесетін боламыз. Адам баласы бұл өмірге жақсы адам болу үшін келеді. Айналасына, қоршаған ортаға, басқаларға тек жақсылық жасау арқылы өзінің мерейін үстемете алады. Жақсылық жолымен жүрудің мәнін түсінген адам өмірдің мәні неде екенін біледі. Өйткені жақсылық жолымен жүрген, жақсылық жасаған адамның жаны тыныштықта болып, айналасына сүйіспеншілік танытады. Ондай адам ізгілік, адалдық, сыйластық қасиеттеріне ие. Балалар, сабағымызға тереңнен бойлай түсу үшін дәйек сөзбен танысып алайық. Назарымызды экранға аударамыз. Жақсылық – жан азығы. Жақсылық жасау дегеніміз адамдарға, айналаға, қоршаған ортаға, табиғатқа деген қайырымдылық пен қамқорлық. Жақсылық жасау риясыз қызмет етеді дегенді білдіреді. Жақсылық жасау адамдарды достастырады. Адам жасаған жақсылығын міндет етпеуі керек. Балалар, дәйек сөзден қандай ой түйдіңдер? Жақсылық жасау парыз ба? Неліктен? Өздеріне басқалардың жасаған жақсылығын естеріне түсіріп айтыңдар. Балалар, тақырыпты аша түсу үшін рахмет ата әңгімесін тыңдауға шақырамын. Баласының амандығын біліп, немересін ескеп қайтайын деп, үйден атай шықты. Атай өтетін жолдың қиылысында 4-5 жасар шамасындағы қыз тұрды. Қасына келіп, бұл жерде не ғып тұрсын деді. Сізді күтіп тұрмын. Үлкен кісін алдын кесіп өтуге болмайды ғой. Ой, айналып кетейін, көп жаса, атың кім? Гүлнар, кімнің баласысың? Әжемнің баласымын. Атайдың немересіне алып шыққан құрт ірімшігі бар болатын. Соларды Гүлнарға берді. Ат үйде кішкентай сая бар. Соған беремін. Рахмет ата деп атайдың жүзіне қуана қарады. Көп кішкентай Гүлнардың тәрбиелі, тәртіптілігіне риза болып атай қоштасты. Әңгіме сендерге ұнады ма, балалар? Ал енді әңгіме бойынша сұрақтарға жауап беріп көрейік. Гүлнардың үлкенді сыйлайтынын, кішіге қамқоршы екенін, қандай іс-әрекеттерінен аңғаруға болады. Атай Гүлнарға қандай ізеттілік көрсетті? Гүлнардың бойынан қандай қасиеттерді байқадыңдар? Өзінің жақсы ісімен, ізеттілігімен ерекшеленетін достарын туралы айтып беріңдер. Я, балалар, кішкентай ғана Гүлнардың ізеттілігі, үлкенді сыйлауы үлгі боларлық. Балалар, біз осындай тәлім-тәрбиені, жақсылық атаулының барлығын өзгелерге риясыз сүйіспеншілік қарауды өз отбасымыздан, ата-ана, ата-әжелерімізден үйренеді екен біз. Ал ендеше, сендерді тамаша бейне баянды бірге тамашалауға
шақырамын. Назарымызды экранға аударамыз. Біз ақсақалын ардақтаған, салт жорасын салмақтаған жасампаз жұрттың ұрпағымыз. Сонымен балалар, жақсылық жасау дегеніміз адамдарға, айналаға, қоршаған ортаға, табиғатқа деген қайырымдылық пен қамқорлық. Жақсылықтың адамға тән іс-әрекет екенін, жақсылық жасау адам жанын жадырататынын, оны отбасымыздан үйренетінімізді түсіндіңдер деген ойдамын. Бойларына тек ізеттілік, адалдық, сыйластық қасиеттерін сіңіріп, риясыз сүйіспеншілікпен әрекет етесіңдер деген сенім білдіремін. Балалар, шығармашылық жұмыс жасайтын уақыт келді. Шығармашылық тапсырмалар өздерін сабақтан алған білім мен біліктеріңді жүзеге асыруға арналған. Берілген тапсырмаларды орындай отырып, тақырып бойынша түсініктеріңді кеңейтесіңдер. Осылайша өз бойларындағы адами қасиеттерді көрсете алуға мүмкіндік аласындар. Бірінші тапсырма. Жақсы отбасы, біздің отбасымыздағы адамгершілік құндылықтар тақырыптарының бірін таңдап, үлкендермен бірге шағын әңгіме жазындар. Екінші тапсырма. Ребусты шешіп, адамның бойында кездесетін жақсы қасиетті анықтандар. Балалар, сабағымызды қорытындылайтын уақытта келіп жетті. Бүгін сендер адам жақсы ісімен көрікті тақырыбы бойынша құнды мәліметтер алдыңдар. Я, балалар, отбасында баланың ең бірінші міндеті ата-анасын құрметтеу. Егер сен ағанды, әпкенді тыңдасаң, сені іні қарындасын тыңдайды, сыйлайтын болады. Отбасындағылар бір-біріне риясыз қызмет етсе, сол отбасында бақыт, қуаныш, шаттық, жақсылық болады. Сүйікті шәкірттерім, сабағымыз аяқталды. Сендерді өзін-өз тану сабағында асыға күтетін боламын. Келесі сабақта кездескенше, қош, сау болыңдар!